Mergendik ben eptilik sınalar sät. Asıq oynap ösken bala özgelerden eptilew, zerek, er iste tabanda, şıdamdı, äri mergen bolat. Biz bugün Bestas pen asıq oynaudı ustazlardan üyrenip jürgen Kırgaulda oğlundağı Kazak Orta Mektebine geldik. Осы мектебимизде директордун уруксаты менен Нагима Төлөбаева менен апайыбыз менен осы оюнда жалпы спорт залыбызда жана спорттук кешенибизде балдарды жалпы үйрөтөмүз. Сабак кезинде, сабактан тыш кезинде, дене шынктыруу пайынын кезинде үйрөтөмүз. Бул асыктын түрлөрү болот. Бул асыктын түрлөрүндө биринчи кулжа асык болот. Кулжа асык ол архардын аталыгынан да İkincisi saka. Saka ol arkardın özünen boladı. Jabayt deydi, jabayt deyip atılat. Asık degenimiz, jaygana asık özümüzdün koy menen eşkinin asığı boladı. Jilk mayınlarından alınatın asıklar boladı. Şubayt deydi, ol laq benen janağı kozınıkı boladı. Osu işte 5 türge bölünedi. Bul mektepten balalar üşün asık oyna Planşet pen telefon oyundarından elde qayda qızıq eken. Balar, bugün qanday oyun oynaymız? Şengber oynayıq ağay. Şengber oynaymız. Şengber oynaymız be? Ya, yeah, şengber oynaymız. Şengber bolsa şengber oynayıq. Kim sizdi endi? Beksultan. Beksultan sizsin onda. Şengberde sızatın adam da tabıldı. Balalar birinin qolun bir ustap şengber sızuğa kiristi. Oyunun şartı boyunca aldımen döngelek şengber sızladı. Одан кейін шеңбердің қақ ортасынан асық тізетін түзу сызық пен шеңбердің екі жағынан қадымда бөлшеп көмбе белгіленеді. Бала шеңберіміз дайын. Енді осы шеңбер онда ойнаймыз ғой, иә? Онда кім бірінші атады? Мен. Мен. Мен асық. Білеке асығымызды ермейміз ба? Келдер. Оппа. Кім е? Бірден. Бірден бастайық, бірден. Қаншадан ойнаймыз? Бірден. Бірден ба? Иә. Бір жақсы ма? Ya, yaxşı köp atım bu. Onda asıqlarımız tikeyik. Hop, men tikdim asığımda. Asıqlarını düzü qoyındar. Sızıqtın boyu men qoyındar. Ya. Qanchadan bolduq? 8. 8 adam bolduq, ya? 8 adam bolduq. Osılay saqalardı eri arqılı kezek anıqtalat. Kimnin saqası birinci bolıp alşı tursa, sol birinci bolıp atat. Qalğan oyunçılardıñ da saqalarının alşı turğanına baylanıstı kezek anıqtalat. Üç taban oyunu kalay oynalatın et negizgi şartı? Üç tabanın oyunda o 3-4 baladan alınadı. Jazık alanda oynalat. O üydün içinde de oynalabilse bolat. Bölmemiz keng bolsa. Sütüp 3 asık, 4 asık deget, 4 oyuncu. Sozdan keyin barıp özünün sakalarını alıp iyiret. Kim özünün kezeklerini aladı, sütüp de sakalarını alısı lahtırat. Kim alısı tırat, sol birinci atat. Sol atkan adam asıqtı 3 tabanğa asır jerse asıq sonkı oyun jalğasa beret sol adam tigizip alğanınça bir tabanğa tüsüp bolsa qaytadan tigip qoyat kelesi oyun kelesi adam atar. Asıq erudin özündik ätisi bar. Oyunşı asıqtı qoz qoldap nemese bir qolmen erip tastaydı. Balalar bäri alışısından tur eken. Bu oyunun zanı osılay alışısından turğandan keyin bärin alıp qaşıp ketuge boladı. Jıppay jıppay dep aytıladı. Endi men de sindirmen oynasam bolat. Menin de asığım bar. Endi qaytadan asığımızdı oynayıq. Balalar osılay asıq oyunun qızığına kirip ketkende qızlar jağı Bestas oyunun oynaydı. Bul Qırgaulda mektebindegi oquşlardıñ süyikti oyındarı. Bestas oyunun iki кезеңі болады. Біреуі жеңіл кезеңі, екіншісі күрделі. Жеңіл кезеңінің бірі, мысалы, 5 түрге бөлінеді. Оны мысалы, сіздерге қазір атап көрсетейін. Көреміз ба? Үйреніп алыңдар, иә? Мысалы, тасты ұстап отырып, алақаннан ақырын ғана жерге шашамыз. Мысалы, өзіңе ойланып отырып қарасаң, bir tas birtindep jinap alımız gerek tastı. Sonduktan mına ekeu birge turgan tastıñ bireun alamız. Etemiz de aspanğa qaray özün eptiligimen aspanğa laqtırıp eptilikpen jerden bir tastan terip alamız. Jäne jañadan üyrenip jürgen balalar mısalı alaqandarın kişkentay bolğandıktan tas sizlerge kedergi jasawı mümkin. Sonduktan
отып алған бір тасыңды екінші алақаныңа салып жинап отырамыз. Міне. Тастың қай жерде тұрғанын біліп алдың ба? Тасқа қарайсың. Осылай. Мен тағы бір көрмейм. Менің жасым 6-да. Мен 5 тасын ойнағанды ұнатам. Бұл күшті ойын екен. Бұл маған ұнады. Мен бұл 5 тас ойды 8 жасымда бастап ойнайтынмын. Өте қызық ойын, маған ұнайды. Мен үйде өзім анам екеуміз жаттығып ойнайтынбыз. Апай маған жақсы үйретіп, ойнатып үйретті. Басқа балаларға да осы 5 тас ойынын ойнауға кеңес берем. Бес тас ойыны қызық екен. Ұялы телефон шықылағанша осы ойынды ойнаған пайдалырақ. Бұл жерде тез істеуді үйретеді екен. Мен маған ұнады бұл ойын. Бес тас ойыны көнеден қаймағы бұзылмай жалғасып келе жатқан ұлттық спорт ойындарының бірі. Ол ойын жас талғамайды. Мұны еңбектеген баладан бастап, еңкеген қартқа дейін ойнай береді дейді Жанар Жантасқызы. Бес тастың балаларға беретін пайдасы өте зор. Бұл бес тасты мысалы қарап отырсақ, балалардың ой ұшқырлығына, тездетіп шешім қабылдауына, жерде тұрған екі мысалы жоғарға лақтырған тасы мен жерден алайын деп тұрған тасының аралығы қаншалықты екені мынау ойлау қабілетінің жылдамдығын арттыратын ойындардың бірі. Бұл бес тас өте жоғарға лақтыра ғой. Бұл бес тас балаларға беретін тәрбиелік мәнінде өте зор. Мына математикалық ойлауды, ой ұшқырлығының шыңдауына өте көп көмектеседі. Міне осылай бұл мектептегі дене шынықтыру сабағында қыздар бес тас ойынын үйренсе, балалар ашық алаңда асық атады. Ал асықты 10 шақты бала да, 2 бала да ойнай береді. Екеуден 6-ға дейінгі балалар ойыны тез бітеді және қызықты болады. Ал тым көп болса, дау көбейіп мәнін жоғалтады. Ал асықты кез келген жерге тастай салсаң, не тұра қалады, не жатады емес пе? Міне сол асықтардың жатысына қарай оның әр түрлі атаулары да бар. Мына жағы енді балалар шик деп айтылады. Мына жағы бүк бұл сүт жағы айтылады. Мынау алшы, асығың алшысынан болсын деп айтылады. Одан кейін омпы. Өте сирек кездесетін ойынның бірі осы омпы. Бұл ойында да кең берді. Ноғы болады балалар. Нау айттық жана, бұл нау тайге деп айтылады. Тайге әр жерде тауқа деп айтылады. Тайге, тайке, әр қала айтылады. Міне, қадірменді көрермендер, балалар, достар, асықтың да әртүрлі жатысына байланысты атаулары бар екен. Бүк, шек, тайке, алшы, омпы деп айтады екен. Міне, біліп алдық. Енді шеңбер ойында асығымыздың барлығын алшысынан тізіп қойсақ, жаппай ойынның кезекке келетінін де біліп алдық. Сырттан көріп отырған көрермен бала асығымыздың барлығын алып қашып кетеді. Оған ешкім ешнесе дей алмайды. Бұл асық ойынның заңдылығы. Біз енді асығымызды бір рет сөйтіп алдырып қойдық. Енді асығымызды кезекте тәйкесінен және алшысынан тігуді жөн санап, қазір дәл солай тігіп қойдық. Енді ойынымыз бастайық, балар? Иә, бастайық. Уақыт өткізбей бастай берейік, кеттік. Кезек кімде еді жаңа бірінші? Мен. Кеттік онда, жүріңдер. О, кәм бәріміз ата. Өй, мына. Ойын басталды, кезек алмасты. Тұрған тұрысына, қырағы көзіне, сақасын тынымсыз аударуына қарап, бар ойын бір жерге тоғыстырғанын байқау қиын емес.
оның бар ойы қайтсе де асықты ұту. Шеңбер ойынның ережесі бойынша шеңбер ішіне тігілген асықтарды сақамен атып, шеңбердің сыртынан шығарып жібермейінше, ол асықты ұта алмайсыз. Мұндайда сақаңыздың салмақты болғаны маңызды. Асық ойыны оның ішінде мына шеңбердің талабы бойынша алыстан ату керек болған әжден. Атты алмас бір асық тұтып кетті қазір. Енді біз осы шеңбердің сыртына аяғым дәл қойым керек сыртына, сызықты бойлай. Енді кезекте мен құлаған асықтың барлығын атуыма болады. Өзім қалаған асығымды осы шеңбердің сыртында тұрып, шеңбердің сыртына шығарып жүрсем, сол асықты мен ұтам. Ал енді бисмилла, қай жағынан атсам екен, ә? Арлыш! Қабай, ә? Болмады. Ішіне кірмеңдер. Опа. Су. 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 Мына жерде ойынның тағы бір ережесін білдік. Шеріп тұрып атқан асық шеңбер сызығының үстіне келіп түсті. Мұндайда енді бұл су болып аталады. Ойынды қайтадан басынан бастаймыз. Асықтың бәрін қайтадан орнына тігеміз. Барлығын қайтып тігу керек пе? Жа, ұтқан асықтарды не істейміз? Қайтадан тігеміз. Ұтқан асықтарды да тігуіміз керек пе? Қайтадан тігеміз. Міне, қадірмен достар, асықтың тағы бір, асық ойының тағы бір ережесі бар екен. Су деп аталады. Шеңбердің атқан асығымыз дәл шеңбердің үстіне келіп түсетін болса, ол су болады. Яғни, ойынның келесі шарты бойынша біз ұтқан асығымызды да, ұтпаған асығымызды да қайтадан сызыққа қойып, ойында қайтадан бастаймыз. Солай ғой, ә? Кеттік онда қайтадан бастайық. Мен бір асық ұтқан едім. Ойын қайта басталды. Талап солай. Осындай ережелерімен де ойын қызықты бола түседі. Бұл үйде кең үйлерде де ойнала береді. Ашық жерлерде ойналады, күн жылы жерде далада ойнауға болады. Қыста да балалар ойнайды. Бұның еш зияны жоқ, бұның адамның негізі өте пайдалысы бар. Буын буындарымызға адамдардың пайдасы өте көп бұл асық ойынның. Бұл енді асық ойыны пайдасы көбін айтып жатсы ғой. Енді балаларға қандай қасиеттерді қалыптастыруға көмектеседі бұл ойын? Бұл балаларды біріншіден тәрбиелік үйретеді. Бұл ойындарда кезек-кезекпенен шыдамдылыққа, төзімділікке, мергенділікке, көздің жақсы көруіне қабілеттер өте қажетті да бұл баланы. Сол бала жақсы болып өседі деп ойлаймын мен кейін болашақта. Тағы бір ереже. Атқан асық шеңбердің жанына бір табан жететіндей жерге түссе, онда оны келесі кезектегі ойынша сақасымен шертіп алады. Ал мұндай сәт көптің маңдайына бұйыра бермейді. Өй қайнар, сен сақаң өзіңе ыңғайсыз емес па? Ыңғайсыз ғой мынау, сен оңқай болып, сен солақай сақаңды алыпсың. Мынау солақайлардың сақасы ғой бұл. Бұл жерде тек өзіңе қарап тұрса, мынау бүгі ішке қарап тұрса, ол саған мынау менікі, мынау маған ыңғайлы. Бұл солақайлар. Сіз солақайсыз ғой себебі, иә? Мен себебі солақаймын. Маған арналған сақа. Мына тегіс жағы мына бас бармақта тұру керек қой, иә? Иә, иә, иә. Сонда ыңғайлы, иә? Иә, иә. Атқанға ыңғайлы болады. Шиіргеніңе де ыңғайлы. Иә. Сол кезде асықта өзіңе сенімдікке алынасың. Енді оңқай сақаста. Өзіңе оңқай сақаста. Мынау, қанша мынауын көрейін. Мына мынау оңқай. Осы менен ат. Өзіңе ыңғайлы қып, сол оңқай ақсақаңмен ат. Енді мына сақа. Оңқай сақа ғой енді. Көп ойнамайтын балалар білмей жатады ғой деймін осы жаңағы. Солақайға арналған саққаны ыңғайсыз бас бармаққа келіп қалады, иә? Сол үшін балалар, егер асық ойнайтын болсаңыздар, міне, өздеріңізге лайық мынандай оңқай саққаны алсаңыздар, өздеріңізге де ыңғайлы, ойнағандарыңызға да қолайлы болады. Шергенге де жақсы, иә? Ал енді ат кезегі өзіңде. Балалар,
Kazakta var koysuz, bir oku koyun, iki koyun atıp aptı dep. Buna bir atıp iki astı da alıp gideyim ba? Alıp gideyim. Hoppa! Kaşınlar kaşınlar balalar. Mağın gelir yasamağınlar. Arlaş dep koyadı koy mine. Halkımızda birevge sätlik tilegisi gelse, asığın alışınan tüsündey. Al, koy asığı demegin, kolına jaqsa kulja koy dep, balalarga karatıp aytat. Ondağısı balanı jastpay, senimen karasan, tajribenmen bölüsüp təlimiñdi bersen, olda erten elden jügün arqalar azamatın degen mağınadağı ümitti meñzeyt. Енді новалардың арасында жақсы ойнайтындар бар ма? Өзіңіз енді жақсы ойнайтын енді бар, енді 2-3 баламыз бар өзіміздің. Енді болашақта жарыстар болып жатса, бұл балаларымызды шығаруға талпынамыз өзіміздің. Қысастыр ғой. Аха. Сол. Ғабеке, осындай балаларды мергендікке, төзімділікке, шыдамдылыққа үйретесің осындай асық ойыны. Осы күнге дейін жалғасып келген болса, бұл күннен кейін де кейін ұрпаққа, өскелең ұрпаққа бұдан да кең түрде дами берсін деп тілейміз. Енді осы жолда жүрген өзіңізге сәттілік тілейміз. Ал жол болсын. Қадірменді телекөрермендер, міне бүгін балалармен асық ойынның қалай ойналатынын тәртібіне сай ойнадық. Білмегенімізді де біліп алдық. Керемет қызық ойын болды. Шынымен де бұл жерде мергендігіңіз, сабырлығыңыз білініп қалады. Кейбір жағдайда сабырлы бола алмайтын жігіттер асық ойын ойнаса, шынымен де өзін тәрбиелейтін керемет бір ойынның түрі. Олай болса, ұлттық спортымыздың бір түрі болған асық ойыны өркендей берсін, дами берсін. Балаларымызды асық ойнауға үйретейік ағайын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.